Мына жерде бұзаулаған сиырдың уыз сүті бірінші күнгі сүт, екінші күнгі уыз сүті. Қараңыздаршы, қандай қоп-қою, сап-сары уыз сүт. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп екеуін араластырамыз. Осы көлемге бір ағаш қасық тұз саламын. Тұз әбден ерігенге дейін араластырамыз. Енді осы уыз сүтті мен жылқының шегіне құяйын деп тұрмын. Болса, сиырдың бүйені де жақсы әрине. Мінекей жылқының шегіне құйып, екі шетін мықтап байлап тастадым. Енді қалған сүтті ыдысқа құйып аламын. Ыдысқа су құйып алдым. Енді осының ішіне жаңағы ыдысымызбен уыз сүтімізді қоямыз. Қақпағын міндетті түрде жабамыз. Тура 25 минут уақыт өтті. Уыз қатып дайын болды. Шектердегі уыз да дайын. Енді суылғанын күтеміз. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп алғашқы уыздан дәм татайық деп тұрмыз. Шешем марқұм уыз жасаған күні Құран оқып, кейін көршілерге тарататын. Бала кездің дәмі ғой шіркін. Ал енді дайын болған уыздан еттің үстіне салып шығамын. Сүретпен қосылған уыз. Қараңыздар. Мен әженің уызын жеп жатырмын. Қандай дәмді. Құрт қосқан сорпамен бірге жейміз да, алаба сорпаны. Қандай керемет дәмді.